Мемлекет башысы Нурсултан Назарбаев жұмыс сапармен Атырау облысына барды. Өңірдің әлеуметтік-экономикалық даму қарқынымен танысып, жергілікті жұртшылықпен жүздесті. Химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебін аралап, білім беру саласының жаңалықтарын да көрді. Елбасы Атырау мұнай өңдеу зауытында кәсіпкерлермен де сұхбаттасты. Атыраудағы Назарбаев зияткерлік мектебі былтыр 42 айында ашылды. Аз ғана мерзім ішінде 100-ден жүректердің ордасын айналып үлгерген. Сондықтан президенттің дәл осы шаңыраққа келуінің мәні зор. Бағдарламамызды орындау үшін ең алдымен сауатты адамдар керек. Сауатты мамандар керек. Ғылымды игере білетін адамдар керек. Біз саусақ сияқты адамның барлығы бірдей емес. Біреудің деңгейі былай болады, біреудікі былай болады. Кейбіреу жұмысқа бейімделеді, кейбіреу ғылымға бейімделеді, соның ішінен сараптап алып, осындай мектепке оқытатын болса, сонда басқа мектептердің бәріне үлгі. Жаңа мына жерде маған айтып отыр, мысалы бір орынға 10 баладан келеді. Нағыз мүмкіншілігі бар балаларды аламыз, басқа балалар бұдан нашар деген сөз емес. Балаларымыздың барлығы жақсы бәрімізге, бірақ та іріктеп, болашақта ғылымменен шұғылданып, өзіміздің ең жоғарғы деңгейдегі университетке, дүниежүзіндегі университетке түсетін балалар дайындауымыз керек. Мектеп 720 орындық химия мен биология бағытына арналған. Мұнда нано биотехнологиялар кабинеті мен физика химия зертханалары бар. Соңғы үлгідегі жабдықтармен жабдықталған барлығы. Мамандар да білікті. Тіпті 3 бірдей шетелдік мұғалім сабақ береді. Сөйтіп 3 тұғырлы тіл саясатын ұстанамыз дейді ұстаздары. Оқу жүйесі заманауи болғанмен білім беру қарапайым қағидаларға негізделген. Біз балаларды еркін ойлауға, еркін шешім қабылдауға үйретеміз. Бала өзің болашақ өміріне дайын болу керек. Әр бала түсініп тұр ғой, қандай мектепте оқып жатқанын, әр бала өзінің ризашылығын білдіргісі келді елбасына. Кәмшат Иманқұлова озат оқушы. Зияткерлік мектепке бауыр басып қалғанын айтты бірден. Тіпті 2 ай бұрын Америкаға барып келіпті. Терең білім алудың мүмкіндіктерін барынша пайдаланып жүр. Атырау мұнайлы өлке. Демек білікті химиктер мен технологтарды қажет етеді. Кәмшат осы саланы жандандырсам дейді. Заманауи жабдықтар, мұғалімдердің терең білімдері және де басқа мектептерге ұқсамайтын басқа білім жүйесі, оқу үйрету жүйесі біздің болашақ болашақтан білімімізді сусындатып, білімімізді шынықтырып, болашақта өз мемлекетімізді дамуына зор үлесімізді қосқымыз келеді. Және де бұл мектепте шетелге шығуға көп мүмкіндігіміз бар. Мен өз басым осы мектептің арқасында жақында осы қараша айында Америка Нью-Йоркке барып келген болатынмын. Зияткерлік мектептің 120 орындық жатақханасы бар. Шалғай ауылдардан келген балалар осында тұрақтайды. Спортзал, кітапхана мен түрлі үйірмелер жетерлік. Елбасы оқушылармен сырласты. Білімге құштар жастарды бір жігерлендірді. Бұл еліміздегі Назарбаев зияткерлік мектептерінің 15-шісі. Жыл соңына дейін тағы 5-еуі бой көтермек. Екеуі Алматыда, қалғандары Петропавл, Қостанай және Ақтау қалаларында. Сөйтіп 20 зияткерлік мектеп жобасы толыққанды жүзеге асады. Президент дәл осы мекеменің қабырғасында жергілікті жұртшылықпен жүздесті. Жағдай сұрасып, көкейкесті мәселелер бойынша пікір алмасты. Көбіне елбасы жолдауының маңызын айтты халық. Мәңгілік ел бастамасын қолдаймыз дейді. Барлығымен бірдей болмай, Қазақстан дейміз, Қазақстан республикасы дейміз. Қазақ елі деген мәселеге көшуіміз керек. Қазақстанның атын мысалы. Сонда мәңгілік ел болу деген ол ата-бабамыздың арманы. Көк тасқа жазып кеткен баяғы. Өскен өнген елдің терезесін тең қылайын деген мақсат. Мұнай емес әрине. Барлық халық болып жаппай қолдамаса, ол болмайды. Қазір мемлекеттің барлық күштері халықтың жағдайын көтеруге бағытталғанын айтты президент. Ал жолдауда жүктелген міндеттерді орындау үшін әуелі халық жұдырықша жұмылуы тиіс. Ең негізгі мәселе халықтың әл-ауқатын жылдан жылға көтеру. Барлық жұмыс сол үшін. Жаңағы 50 жылдың дәл ортасында жұмыс істейтін солар олар. Сол кезде білімді адамдар керек. Сол кезде шет тілін білетін адамдар керек. Сол жерде ғалымдар керек. Елбасының бізге келіп кеткен әрбір қадамы осы елдің болашағы үшін бір үлкен дәреже, үлкен жетістік деп мен түсінемін. Сапар аясында елбасы Атырау мұнай өңдеу зауытын аралап жүзеге асып жатқан 2 инвестициялық жобамен танысты. Үдемелі индустриялық инновациялық даму бағдарламасы шеңберінде биыл ароматикалық көмірсутек шығаратын кешен іске қосылмақ. Ал 2,5 жылдан соң мұнайды терең өңдеу кешенін тапсыру жоспарланып отыр. Екеуін іске қосылғаннан кейін бензин мен жаңағыдай дизельный топливоның сапасы евро 5-тің сапасына келтіреміз және
көлемі бензин мен дистоплинің бірде бес, бірде жеті рет атайды. Президент атыраулы кәсіпкерлермен де сұхбаттасты. Облыс бюджетінің 80% шағын және орта бизнестің еншісінде. Демек, өлке экономикасының өркендеуіне кәсіпкерлердің қосып жүрген үлесі көп. Облыс басшысы Нұрсұлтан Назарбаевты экономикалық көрсеткіштермен әлеуметтік даму жайында хабардар етті. Мұхтар Ыбырай, Мейірлі Ермекбаев, Хасен Омарқұлов және Алмас Омарғалиев, Атырау облысы, президент телерадио кешенінің көмегімен.